14 жасқа толған балаларға арналған. Араға 7 күн, яғни тура бір апта салып 11-ші студия Қызылорда телеарнасының жексенбілік эфиріне қайта қауышты, құрметті көрермен. Армысыздар? Қадірменді көрермен, бір аптаның бедеріндегі айшықты ақпараттарды саралау үшін, сараптау үшін біз өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Арнадан ажырамаңыздар. Ақпарат қазіргі таңда ең мықты капиталға айналып баратыр, сондықтан да бүгін біз сіздерге мықты капиталдан ұсынуға тырысамыз. Ай, бәрекелді. Олай болса, әлемнен сәлем айдарын бастап, жақсы капиталдармен бөлісіп отырайық. Әлемнен сәлем айдарын мен мына бір жаңалықтан бассам деп отырмын, жігіттер. Пекиндегі қысқы олимпиада, құдай қаласа 2022 жылы өтетін, шет елдік көрермендерсіз өтетін болып шешіліпті. Яғни 2022 жылы 4-ші және 20-шы ақпан аралығында өтетін Пекиндегі қысқы олимпиада мен паралимпиада ойындарында шетелдік көрермендер қатыса алмайды деп хабарлайды Tengrinews.kz тілшісі халықаралық олимпиада комитетінің сайтына сілтеме жасап. 2022 жылы қысқы олимпиада ойындарына билет тек материктік Қытай тұрғындарына ғана сатылады. Сонымен қатар спортшылар, еріктілер, көрермендер және делегаттар ғана қатысады екен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бекіткен екпені алу қажет. Толық екпе алмаған қатысушылар Бейжіңге кіре алмайды екен даже. Қарауыздар ғой, арна екпен салу керек. Енді тәртіп күшейген ғой осы пандемиядан кейін. Мен былайша тегін апарса да бармас едім. Негізі Қытайға қазір керек емес. Ең бірінші ана осы ковидтің тараған қаласына атағанда еді? Уханьның қасында болып жатса еще. Айтпақшы, не дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бекітілген вакцинасына спутник жата ма осы? Жоқ, спутник жатпайды. Соған қатысты менде бір мәлімет бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тіркеуінен өтпеген вакцинаны салдырған адамдар қараша айынан бастап ақш аумағына кіре алмайды дейді. Масқара. Иә, бұл мақұлдамаған вакциналар арасында ресейлік спутник Ви бар. Яғни біз кіре алмайды екенбіз ақшқа. Америкалық Washington Post басылымының жазуынша спутник Ви әлемнің 70 елінде мақұлданған, онда 4 миллиардтан астам халық тұрады. Ресейлік препараттың шамамен 448 миллион дозасы әлем елдеріне сатылған дейді. Бұл ше таза нарық қой. ақш өзінің Pfizer-ын сату керек. Сосын әдейі сөйтіп талап қойып отыр. Pfizer ақштікі ма? Иә, ақштікі ғой. Pfizer Англинг. Жоқ, не дұрыс қой. ақшта бірақ ақшта завязкасы бар ғой енді. Еуроодақтың құрамында. Иә, Еуроодақтың құрамында болғанда ақштан да шығарылады, ақштың да қатысы бар. Сосын сол Pfizer көбірек өтсін деп. Иә, сондай болып тұр ғой. Мегаға кіргеннен кейін сен ішіне бірдеңе алуың керек деген сияқты. Джонсоны бар, Pfizer бар, сосын Модернасы бар, соларды өткізу ғой негізге. Солар мақсат соларды өткізу ғой. Енді бізге Pfizer келе жатыр ғой. Келе жатыр ғой, бірақ біздің халықтың мәселен осы кезде қанша деп айтып жатырмыз біз? 7,8 миллиондай тұрғын мысалға спутник виді алып қойды. Бұл енді вакцина деген ол кәдімгі бір ақшын тағы да екеуміз алдырамыз осында. Тұмаудың бір екпесі емес, жыл сайын ала береді. Бұны 2 жыл сайын бір алып тұрады. Вакцинаны, Вакцинаны, коронавирусқа қарсы вакцина. Енді 2 жылдықта өкінішке орай ақшқа бара алмай деп тұрып қой. Иә, бұл өкінішті. Енді Pfizer келген менде де жүкті әйелдермен кішкентай балаларға салуға рұқсат па, сондай бірдеңесі бар. Енді ол нақты ақпарат болмауы мүмкін, бірақ сондай ұсыныс бар. Бұған қатысты тағы ақпарат бар. Өзбекстан билігі 12 жастан асқан балаларды COVID-19 инфекциясына қарсы вакциналауға рұқсат берді. Жасөспірімдерді вакциналау үшін Pfizer препараты қолданылады. Шешімді Өзбекстанның бас мемлекеттік санитариялық дәрігері және ұлттық техникалық иммунологиялық сараптамасы мақұлдады. Біздің ел құптайтын, құптамайтынын алдағы уақытта көре жатармыз. Бірақ дей тұрғанмен әлі 18-ден асып буыны қатпаған балаға вакцина салу менің ойымша дұрыс емес. Мен өзім жеке оған құптамайтын дүнием. Енді ол әркімнің көзқарасы. Менің мысалға балаларым өсіп келе жатыр, бірақ осындай бір ауруға қауіп төндірсе, егер сол ауруға қауіп төндіріп тұрып, оны алдын алу мүмкіндіктер бар болса, мен салдырар едім. Мүмкіндіктер болса әрине, бірақ зерттелмеген дүниені мысалға балаға салу менің ойымша ол үлкен қателік дүние. Еуропадағы ең бай елдердің бірі барлық антиковидтік шектеулерді алып тастау туралы шешім қабылдады дейді. Швеция үкіметі вакцинацияның жоғары деңгейіне байланысты карантиндік шараларды алуда. Швецияның қоғамдық денсаулық сақтау агенттігінің мәліметі бойынша ел азаматтарының 76,5% COVID-19-ға қарсы вакцинацияланған дейді. Енді тағы бір әлем жаңалығы, ол Tesla компаниясы. Қазір әлемдегі ең мықты компаниялардың бірі. Трендтегі. Иә, трендтегі. Жалпы Илон Маск 2020 жылдың санағы бойынша бірінші орынға шықты, ең бай адам ретінде Безоспен жарысып. Енді солар Tesla компаниясы қазір киім шығаруға
белі буыпты. Аяқ киім, тағы квадроциклдар шығаруға, сосын Маск айтыпты. Мен өзімнің шығаратын өнімдерімді Қытайда жасаймын деп. Неге десе, өйткені Қытайда ең мықты дамыған қазіргі ақпараттық технологиялар сол елде деп айтқан. Жұмыс күші арзан сосын. Жұмыс күші арзан, ол да бәлкім бар шығар, бірақ Қытайға жақсы комплимент етіп тұрды, ол да енді кәсіпкер. Апаларымыз ана киім алатын болса, ай, Tesla кім ә? деп сұрайтын болды. Бәжісті кім ә? Ол да мүмкін енді. Бірақ сіздікі атаныкіне ұқсап кетті, апаныкіне емес. Дәу атамызға. Жалпы айтқым келгені Қытай жайлы тағы да. Қытай осы тұрғанда биткоиндарды өз елінде заңсыз деп айтқаннан кейін биткоиндардың әлемдегі акциясы 4,5%-ға түсіпті. Неге десе, енді көптеген майнингтік ферма дейді ғой, яғни биткоиндарды шығарып отыратын, сонымен жұмыс істеп отыратындар, олар жылына өте үлкен мөлшерде электр жарығын пайдаланады екен. Олар электр жарығын пайдаланғаннан кейін серверді ұстап тұру керек қой, енді криптовалютаны ұстап. Сөйтіп электр жарығын пайдаланғаннан кейін атмосфераға көмірқышқыл газы көп бөлінеді екен да. Көмірқышқыл газы әлем бойынша ең үлкен проблема. Яғни озонды тесіп тастайды. Озон тесілгеннен кейін бізге ультрафиолет кіреді, ультрафиолет кіргеннен кейін рак аурулары өте көп болады. Қатерлі ісік. Сөйтіп, дәл сол тенденция, Қытайдың дәл солай айтты, артынша криптовалютаның бағасы түсті. Содан кейін кеше осы бір-екі күн бұрын Қазақстан мен Ресей арасында бір форум болды ғой, экологияға жалпы бірлесіп жұмысқа байланысты. Сол форумда да осы мәселе айтылған екен. Яғни біздің Қазақстанда, егер де біз қазір доғармасақ, көмірқышқыл газын сыртқа қарай шығара берсек, 2060-қа дейін біз өзіміздің ішкі өнімімізді төмендетіп алады екенбіз, 51%-ға. Оған альтернатива табылып жатыр ма? Соған орай енді сол көмірқышқыл газының жұмсауына сәйкес салық салайын деп жатыр екен. 4 түрлі салық: импортқа, экспортқа, көмірқышқыл газымен жұмыс істейтін энергия шығарғыш мекемелерге, соларға. Сондай ұсыныстар беріп жатыр екен. Сол көмірқышқыл газының деңгейін төмендетсе, біз сол 2060-қа керісінше өзіміздің ішкі өнімімізді көтереді екенбіз. Бәрекелді, енді елдегі жаңалықтарға ойыссақ, Ел құлағы елу айдарына кезек берейік. Қазір Қазақстанда шамамен 7,8 мың ресейлік компания жұмыс істеп жатыр дейді. Ал Ресейден келетін импорт көлемі шамамен 9 миллиард долларға жеткен. Ресейден келетін заттар 9 миллиард доллар. Бұл солтүстіктегі көрші елдің Қазақстан экономикасына қаншалықты ықпал жасап отырғанын көрсетсе керекті дейді. Еліміздегі Ресей кәсіпорындары мен өкілдіктерінің саны бір жыл ішінде 4%-дан асты. Компаниялардың көпшілігі сауда мен құрылыс саласына бейімделген дейді. Енді бізде кез келген құрылыс саласына айтып отырмық, кез келген үй салатын болсақ та, цемент болсын, клей болсын, бір Ресейдің үйлерін аламыз ғой, мысалы. Ресейдік жақсы болады деп ше. Сонда сенім басым болып кеткен да? Кеңес үкіметінен қалып қойған психология ғой. Өткен кеңес үкіметінен шыққан нәрсе ол сапа. Одан да бұрын біз Қазақстанда жасалған деген дүниені, мысалға, елбасымыз шегелеп айтты ғой. Қазақстанда жасалған дүниені қолдайық. Қазақстанда біз өзіміз қолдауымыз аздау болып жатыр да. Біз мысалы Қазақстанда жасалған дүниені біз көрмей жатып сапасын. Қойшы Қазақстанда жасалған дей саламыз да. Енді оны бізде сондай бір қалыптасқан деп. Соны жойсақ, менің ойымша біздің өзіміздің ішкі өнімдеріміздің де құны артады, абырой артатын сияқты деп ойлаймын. Баяғыда бізде шапаға түсті деген болды ғой, есіңде ме? Иә. Мен соны алаттым. Қырғын алаттым. Көп алаттығымыз бәріміз. Сол секілді ол шығып біздің дүкендерде тұрса алады ғой. Мысалға баяғыда үлкен дүкендерде Абзал Иканың күріші жоқтығын. Қазір тұр алады адам. Мысалы біздің дүкенге қоя беру керек сияқты. Қызылорданың өзінде мысалға Қызылорданың дәмдісі бар ғой мысалға қазір. Дәмдісін аламыз. Иә. Табиғи өнім. Онан да бұл азық-түлік мәселесі ғой. Жаңағыда шикізат өнімдері, басқа қорғайтын каскілер құрылыстағы Қызылорда шығып жатыр қазір. Бар, иә. Қазақстан бойынша Қызылорда ғана шығады. Бронежилетті шығатады. Бронежилет мысалы. Мынау кәдімгі денеңді оқтан қорғайтын жилеттеріңіз біздің Қызылордада Жалағаш ауданында шығып жатыр. Қазір бүкіл Ресейге де барып жатыр. Мектепке, университетке киіп бар дейсің. Соңғы жаңалықтарға қараймыз. Үйге кешіксең үйге киіп бар дейсің. Бұл себепті құрметті көрермендер, барынша өзіміздің отандық өнімді қолдап, барынша Қазақстан жасалған дүниеге қолдау білдіріп, өзіміздің елімізден шығып жатқан заттарды алып жүрейік деген шақырғым келіп отыр. Өзіміз тұтынбасақ күн тұтынады. Тұтынады сонда. Кәсіпкерлерімізге де қолдау болады. Енді келесі жаңалық. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой елдегі санитариялық эпидемиологиялық жағдай туралы баяндама жасады. Соңғы 2 аптада COVID-19 бен ауыру 60%-ға, өлім-жітім деңгейі 80%-ға төмендеді. Тамаша. Инфекциялық төсек орындары жүктемесі 56%-дан 33%-ға дейін, реанимациялық төсектердің 45%-дан 32%-ға дейін төмендегені байқалады дейді. Бұл жалпы өте жақсы жаңалық. Қазақ халқы үшін жақсы жаңалық. Аурудың азайғаны. Сол азайып әрі қарай кетіп қалса екен.
Иә. Иә, мінекей біздің өңірімізде шүкір осы екінші аптаға кетіп бара жатыр. Жасыл аймақтамыз. Осы жасыл аймақтағы статусымызды сақтап, әрі қарай сол жап-жасыл аймақ болып, оның үстіне талдар да көбейіп жан-жақтан өте жасыл аймаққа айналып кетсе екен деген тілегіміз бар. Иә. Енді мен бір сұрақ қойғым келіп отыр осы жерде. Бекзат, Талғат, жалпы 1,5 миллион теңгені көшеде кетіп барып тауып алсаңдар не істейсіңдер? Мысалы, 1,5 миллион теңгені. Мен ипотекке салып үй алар едім. Бірақ сұрамайсың, кімнің ақшасы? Мен не істеймін оны сұрап? Қожайын асырса, кімдікі? Мені олжам шығару. Енді сен не істейсің, Бекзат? 1,5 миллион тауып алдың, көшеде кетіп баратсың. Я болмаса таксиде бір ұмытып кетті, сен сол таксиге міндің, 1,5 миллион теңге тауып алдың, не істейсің? Жоқ, ондай жағдай болса, таксистке айтасың, алдында кім отырады, бірақ таксисті өтірік айтып жүру мүмкін ғой, мемлекет деп. Бәрі өзі алады. Онда сен неғып такси мінсің? Қазақта Құдай айтқан бір мақалы бар ғой, алтын көрсе періште жолдан. Енді қазір абай 29 жарысында қарсы шығады. Камералардың барлығы қосылып тұрғаннан кейін мен айта салуым мүмкін да. Оны бірақ сезініп көру керек алмай кетем деп. Бірақ сол сәттегі ситуация туған кезде жүрек 180 градусқа өзгереді ғой. Енді қараш, бұл сұрақ не үшін қойып отырмын? Алматылық жігіт, алматылық такси жүргізушісі 1,5 миллион теңгесін бір күйеуіне қайтарып тұрса, такси алып айтып жүрген, такси болып жүрген. Сол кезде тастап кеткен кейін 23 жастағы алматылық Бекарыс Әлімнұр күйеуіне таксиде қалдырған 1,5 миллион теңге ақшасымен алтын бұйымдары болған екен оның ішінде. Соны қайтарып беріпті деп хабарлап жатыр. Теңгелеске жетті. Ситуацияны ондай қылып айтқан жоқсың ғой сен. Жерден тауып алғандай қылып айттың. Бұл азаматтық. Бұл азаматтық. Қалыбында негізі бар нәрсе ғой. Елбасымыз да өзінің рухани жаңғыру мақаласында айтты ғой, қазақтың қанында қайнап тамырында бүлкілдеп жатқан асыл қасиеттерді біз тірілтуіміз керек деген. Ұлттық код. Иә, ұлттық код қой. Не сон? Бірақ бұл сен де тірілтіп алдың. Бұл қарияға апарып берген, бірақ жаңа видеосын қарап отырмыз, жаңалыққа шыққан, бірақ қария енді 1 теңге бермей қайтарып тек құшақтап сүйіп рахмет айтады. Жоқ, оның батасының өзіне кетіп. Иә, ол батаменен 50. Ол жігіт жоқ, бата беретін апамыз екен ол, орыс апа екен. Онда енді бір шіркеуіне барғанда бір жаңағы свечка жағып қойғанша. Синпром газетінің хабарлауынша, Twitter Қазақстандағы ең танымал әлеуметтік желіге айналды. Мәссаған. Желінің нарықтағы үлесі 1 жыл ішінде 6%-дан 17%-ға дейін өскен. Қазақстанда Facebook 14,85% үлесімен танымалдылығы бойынша 3-ші орында тұр. Twitter мен YouTube көш басында. Instagram 4-ші орында, одан кейін ВКонтакте және Pinterest бар дейді. Неге айтайын ба, Twitter 1-ші орында? Өткен Тоқаев бар ғой. Тоқаев бар ғой, сосын ғой. Қалай Тоқаев Twitterге шықты, бәрі Twitter оқитын болып кетті. Facebook, Twitter дегенде шығады, жаңа бір сыныптасым бар да менің. Соның бір әңгімесі есіме түсіп кетіп жатыр да. Маған айтады, осы сен журналистсің ғой дейді да. Мен өзім ойлаймын, сен бүкіл әлеуметтік желіде барсың ғой, иә дедім да. Ол енді агенттен кейін ВКонтакте болды, одан кейін тоқтағанда ода. Сосын айтады, неғып Фейсбукте отпайсың десем, Фейсбукте меніңше келең депутаттар отыратын сияқты дейді. Жаңа саясат жазады, түсінбей жатады да кейбіреулер. Енді саясаттың көкесі мынау болып тұр, картоп бағасы өсуі мүмкін дейді. Ал сәбіз одан 30-40 теңгеге қымбаттауы мүмкін. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрлігі өсімдік шаруашылығы өнімдерін өндіру және қайта өңдеу департаментінің директоры Азат Сұлтанов айтты дейді. Енді сыйлы қонақтар келсе, етті тамақтың қасына етті аз қылып картошкасын көқіп береміз, сыйлы қонақтарға. Енді қымбат болады ғой. Жарковый. Иә. Жарковый ет 2,5 мың болады деп отыр. Келсе. Енді ол ше негізі былтырда сондай баға қымбаттап халық шулап, ойбай ондай болмайды деп айтты да. Енді кеп айтты қойманы толтырамыз, бірден қыламыз деді, соның бәрі сонда өтірік па? Қалай ұялмайды? Иә, құрғақ қасық алып жатады деп. Шынында да біз жоғарыдағы кісілерге қатты сенбейтін болдық. Ана марқұм Оразалы Досбосыновтың айтысы айтатыны бар еді. Мұнайы бар, газы жоқ, бидайы бар, наны жоқ, қазақ қайтып күн көреді деп. Рас. Енді жайлап спорт жаңалықтарын ойысқым келіп отыр. Спорт жаңалықтан бұрын кеше жастар кеңесі болған, облыс әкімінің қатысуымен біз де қатыстық. Бірқатар мәселелер айтылды. Сіз қатыстыңыз, иә. Иә. Мына кісі қатысты. Бірқатар мәселелер айтылды. Жастардың мәселелері көтерілді. Енді облыс бойынша НИТ санаты бар, басқасы бар. Енді көп жастардың мәселелері көтерілді. Кәсіпкерлікке баулу, кәсіпке тарту, ұбт тапсыру, кәсіби бағдар да кірді оның ішінде. Сосын жаңағы кедергісіз келешек, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көшелердің жөнделіп қоюы, сол бойынша әкім нақты тапсырмалар берді. Бір айта кететін жайт, сол жақта Елизавет Тұрсынбай да келді. Спорт жаңалықтары дегеннен келіп жатыр да. Елизавет Тұрсынбай келді, ол қызды марапаттады. Облыс әкімі өзінің алғысымен.
менің бір сұрақ қояйын деген жігіттер. Мысалға, сол Елизабет Тұрсынбайдың анасы ренжіді. Желіде мен қызымды былай болатынын білгенде басқа мемлекеттің атынан шығаратын едім ғой деп. Артынша қызы мен шешем эмоциямен дұрыс айтпайға дұрыс түсінбедіңіздер дегендей келтірді. Енді менің ойымша ол әйел енді адам шындығын ашуланғанда шындығын айтады, немесе мас болғанда шындығын айтады дейді да. Енді ол кісі ашумен, значит, өзінің ойындағын айтып қойды. Бірінші өзінің ішкі шын сезімін айтып қойды. Ол енді негізгі айтқан мәселесі тәке, Қазақстанда жалпы мына мәнерлеп сырғанауға ешқандай жағдай жасалмаған деді ғой. Бұл жердегі негізгі шындық. Бізде бұл бағыттағы спортшыларға қолдау аз. Мәселен, көрші Ресей мемлекетіндегі қолдаулардың көп екендігін және де ол жақтағы ол спорттың сондайлықты деңгейде дамып кеткен нәрселерін енді біз салыстыруға келмейді ғой. Ресей Федерациясы деген қанша аумағы, бірақ рынок қандай бізде? Бірақ мұз айдыны, оның ішіндегі біздің меценаттар, кәсіпкерлер, әкімшілік ол Елизабет Тұрсынбайға қатты қолдау көрсетті. Иә. Қатты қолдау көрсетті. Рас. Тренеріне дейін бәрін жасап берді, мықты не қылды. Енді баланың андай жағдайға түскеніне мүмкін абыржыған кезде ананың бір эмоциямен шығып кеткен. Иә, енді мен ол ешкімді бір не қылып жоқ, бірақ ешқандай қолдау болмады деп айтқанда қате ғой, ол қанша жылдан бері. Жалпы спорт деген дүние менің түсінігімде өзі бір мезетте ғана сен табан астынан зардап шегесің да, бір болмайтын жарақаттан. Сол сенің былайша айтқан кезде болашақтағы жоспарыңа балта шауып түсуі мүмкін да. Мың жыл жүлде бермей келген жүйрік ат бағыт сақ қылар бір күнде дейтін. Міне? Енді біз алдыңғы бағдарламада да осы спортсмендердің мәселесі жайлы қозғадық қой. Негізі сол бір нәрсені қатты қарау керек сияқты бізге де. Қадірменді көрермен, бүгін бізде қонақта Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті археология және этнография ғылыми орталығының жетекшісі археолог Әзілхан Тәжекеев қонақта. Әзаға, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қорқытты айтып едік, бірден талап жымиып, кәдімгідей қан жүгіріп бетін сөйтіп бастап кетті. Бұл жерде келіп отқан мәселеңіз енді біз жалпы археология. Археологиялық тұрғыда өзіңізге бір сұрақтарымыз бар. Енді аға сыр бойында жалпы археология десе Тәжекеев деген фамилия. Тәжекеев деген енді қазір бренд болып та қалыптасып қалды ғой, былайынша сіздің шәкірттеріңіз бар, басқалары бар. Сол есімізге түседі сіздің аты жөніңіз. Жалпы биылғы археологияның, сыр бойындағы археологияның қандай нәтижелері бар? Жаңа біз айтып отырмыз университет деп. Сонда археология этнография ғылыми зерттеу орталығының құрылғаны тура 10 жыл болады ертең. Бәрекелді. Соған бір сол жаңағы соңғы 10 жылда жаңа өзің айтқандай біраз жас археологтардың бір мектебі қалыптасып қалды. Енді бұл бір жағынан осындай аймақтарда осындай орталықтардың қалыптасқаны бұл осы тәуелсіздік алғалы мүмкін болды. Өйткені кеңес үкіметінің кезінде бір ортақтандыру деген болатын еді ғой. Ғылымның бәрі Мәскеуде, одан кейін Алматыда болатын. Сол сияқты археология институты жалғыз Алматыда болатын. Енді қазір соңғы 30 жылда қарап отырсақ, тек біздің аймақ қана емес, Қарағандыда өзінің орталығын, батыста да бірнеше орталықтар бар, шығыста, солтүстікте. Солай әр аймақта осындай ғалымдардың бір шоғыры, өзінің өлкесін зерттейтін ғалымдар, жас ғалымдар соның ішінде қалыптасып жатыр. Ол меніңше осы көптеген программалар жасалынып жатыр ғой, мәдени мұра, ол баланың жеті қыры, рухани жаңғыру, сол бағдарламалардың жемісі деп айтамын. Егер мемлекеттік бағдарлама болмаса, қолдау болмаса, барлықтарыңызға белгілі, бұл жекелеген бір адам болмаса, бір оқу орны оны жасай алмайды. Енді биыл қай жерлерге қазба жүргіздіңіздер аға? Қай жерлерді қайта қалпына келтірдіңіздер? Биыл қазба жұмысы сол 3 ескерткіште жүрді, бірақ бізден де бөлек ғылыми мекемелер бар онда. Негізі мақсаты осы аймақта енді ескерткіштер өте көп. Бірақ енді соны таңдап алып қазып оның бір аймақтың тарихына, өзіміздің отандық тарихқа бір үлес қосатындай жаңалық шығады деген объектілер таңдалады ғой. Сол себепті сақтардың астанасы Шірграбадта, оғыздардың астанасы Жанкентте, Қазақ хандығының астанасы Сығанақта бұл соңғы бір 5-6 жыл болды, тұрақты қазба жүріп келе жатыр. Осы үшеуінде қазба жұмыстары жүрді. Соның ішінде біз Жанкентте жүргіздік жұмыстарды. Мынау қайта қалпына келтіру деген дұрыс айтып отырсың. Енді өткені былайынша келгенде қазба деген нәрсе өзі
көміліп жатқан нәрсені қазғаннан кейін ол құпиясын жоғалтады ғой. Өзі мынау ЮНЕСКО-ның денелері бар, бір критерийлері бар. Егер ескерткіш толық ашылса зерттеліп, ол ескерткіш бір қасиетін жоғалтатын сияқты. Өйткені оған дейін ол бір интрига болды. Көміліп бір аман тұрады да, археологтар бара бастағаннан бастап ол тырнақшаның ішінде бұзыла бастайды. Өйткені бір нәрсені ашық қалдырғаннан кейін оны сақтау шын мәнінде қиын. Ол үлкен, ол төбесін жабу керек, үлкен қаражат, енді музификация дейміз ғой біз, ашық аспан астына музейін алдыру, ол бір жағынан енді өте қымбат проект болып табылады. Сол себепті қазуды бір жағынан көп ескерткішті қаза берудің де өзі дұрыс емес деп ойлаймын. Құптамаймын дейсіз ғой. Иә, оны өзіміз болашақта да мүмкін қазір неше түрлі жаңағы зерттеу әдістері бар, әлемдік деңгейде қолданып жүрген. Болашақ археологтардың да еншісіне қалу керек. Сол себепті стационарны бір осы 3 объектіні егер біз алып отырсақ, соның өзі көп дерек береді. Ал енді қалған зерттеулерде олында болашақтың еншісіне де қалдыру керек деп ойлаймын. Енді аға, жалпы болашақ жай қазу керек деп жатырсыз ғой, сөзіңізде. Енді біз білеміз, сіздер мына Жанкентке, Сортөбеге зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатырсыздар. Мына аяғымызда енді Сығанақты менің білуімше Түркістанның археологтары қазып жатыр. Шіргірабатымызда Алматының археологтары қазып жатыр. Соны өзімізде мамандар жоқ па оны қазатын әлде? Енді бұлай ол әр ғалымның, әр ғылыми мекеменің өзінің бір ғылыми бағыты болады. Біріншіден, бұл үш ескерткіште бір ғылыми мекеме қатар жұмыс жүргізуі де қиын. Өйткені бәрібір де келгенде ғалымдардың, археологтардың саны, егер ескерткіштердің санына бөлетін болсақ, бір археологқа мыңдаған ескерткіш келеді. Мысалға, бір өзі бас аяғы 50-60 археолог бар, жаңағы қазба жұмыстарын жүргізетін, оның Қазақстанда 50 мың, 60 мыңдай ескерткіш бар. Соның бәрін есептеп қарасақ, оған ешкім үлгермейді. Сол себепті басқа ғылыми мекемелердің қазғаннан меніңше ешқандай бір үрейлену керек жоқ. Өйткені себебі жұмыс ортақ дейсіз? Жұмыс ортақ, олардың да жұмысына біздің мамандар барып қатыса алады, емін-еркін. Біз де мысалы Шіркірабат экспедициясының мектебінен шыққанбыз кезінде. Бірақ Жолдасбек Корманқұловтың содан жаңа қанатымыз қатайғасын бөлек экспедиция болып осы Жанкентте қазір зерттеуін жүргіземіз. Сол себепті барлық табылған зат қазір музейге өткізіледі. Ол көбіне облыстық музейге өткізіледі. Сол себепті бұрынғыдай Мәскеуге алып кетпейді табылған заттарды. Сол себепті қорқатын ештеңе жоқ. Енді мынау аға, Жанкентке барсақ қазір жақсы бір аспан астындағы музей тұр. Бір орта ғасырға тап болғандай күй кешеміз шыны керек. Енді қалған нысандарымызда сондай жұмыстар қашан жүргізіледі? Жоспарда бар ма? Енді бағана айттым сөз басында. Бірінші қазба жұмысы, одан кейін соны сақтап, бекіту жұмысы, үшінші сол жаңағы финалы, сол ескерткіштегі музификация ғой. Біз соны осы Жанкентте параллельно үшеуінде ұстап келатырмыз. Бірінші қазамыз, одан кейін тұмшалау, консервация жұмыстарын жүргіземіз, сосын барып музей жүргіземіз, музификация. Осындай болу керек негізі. Өйткені әлемдік те практика солай. Ол ескерткішті сақтау, қорғау бір бөлек, зерттеу бір бөлек, енді соны пайдалану керек. Сол пайдалану жағы бізде аз. Облыста археологиялық объектілерге Сығанақ жолдың бойында тұрғаннан кейін Сығанаққа қазір келушілер бар. Енді Жанкентке де ол енді қашық, бұл жерден 4 шақырым, сонда да бірақ оған да қызығып барушылар бар. Асарларымызға тіпті қиын ғой, құмның құндағында жатыр. Шіркірабатқа да қиын. Бұл жерде жаңа экстремалды туризм дейміз ғой, сол. Сұрағым келіп отыр еді, жалпы туризм мәселесі ғой енді бұл жерде айналып келген кезде. Оған біз енді бірінші кезекте келетін туристерге жағдай жасауымыз керек сияқты, дұрыс. Осы тұрғыда енді Ашық аспан музейі жаңағы, оның жолы бар деп отырсыз. Қалған осындай ескерткіштерге қаншалықты бізде жағдай жасалған, баруға, көруге, халыққа? Инфрақұрылым дегенде. Жалпы осы туризмнің даму қарқыны қаншалықты бізде? Енді бұл этнотуризм дейміз ғой, енді жаңағы этнографиялық, археологиялық туризм. Бұл жалпы Қазақстанда бір санаулы нысандар бар, бір жолға қойылған. Қожа Ахмет Яссауи, Арыстан баб сияқты, Есік қорғаны, Есік қорғаны сияқты. Енді біздің аймаққа келсек, бізде бір плюс жағымыз бар, бұл күретамыр жолдың бойында орналасуымыз. Жолдың бойында тұр.
сол объектілерді бірінен соң бірін көрсетті. Екіншісі енді жаңа қиындау жеріміз біздің көп ескерткіштеріміз несін жауын шашын аз түседі ғой бізде. Сақталуда жақсы, құмның ішінде ескерткіштер. Барсаң, кәдімгі сол 2000 жыл өтсе де Шірік-Рабатта өзің бекзат болдың ғой. Әлі күнге дейін жебе ататын ойықтар, сақтардың дәуірінен қалып қойған сондай ескерткіштер тұр, сақталып, күмбездері. Бірақ бару қиын. Баруы жаңағындай біріншіден жол жоқ, екіншіден байланыс жоқ, телефон жоқ, ояқта связь жоқ. Осының барлығы қиындатады да туристер баруға жүрексінеді. Үшіншіден ол Қызылқұм аймақ бізде мынау шекаралық аймақ болып есептеледі. Одан да үрейленетін шекарада қиын бола ма деген сияқты. Сол себепті осындай нәрселер бар, бірақ мен ойлаймын, біз енді бәрібір бізде табиғатымыз жақын арада өзгермейді. Қызылқұм қызылқұммен қалады, Қарақұм қарақұм болып қалады. Сол себепті соған біз бейімделуіміз керек сияқты. Бір жағынан экстремалды туризмге сұраныс бар. Келеді. Егер біз жақсы оларды жақсы не жасайтын болсақ, жаңағы жарнамалайтын болсақ, маркетинг керек дейсіз ғой? Иә. Өйткені ол жақта біріншіден шеті жоқ тақырлар бар, мысалға көрінбейтін 10 шақты километр. Тақырда былайынша машина айдауда қызығатындар болады, құмда машина айдағысы келетіндер. Үшіншіден Сексеуілдің Тоғай орманы бар. Ол арасына барып қондыруға да болады ол жерге. Қарақұйрық, аңдардан қояндар мысалға, ол табиғатымен де қызықтырып, сосын ескерткішімен қызықтырып сояққа апаруға болады меніңше. Жалпы енді бәрі жақсы ғой, бірақ дегенмен де бір өзім көрген минустарды айтайын. Біз былтыр еріктілерді біргеміз Асылмұра бағыты бойынша сол Жанкентке апарғанбыз. Сол апаратқан кезде қолдан көпір жасап қойған екен біреу. Сөйтсем ол біреудің жеке көпір екен. Сеп қойғанша. Иә. Сөйтіп біздің автобус тоқтатып алдынан күзетші шығып 100 теңге беріңдер дейді. Сосын неге деп сұраймын ғой мен. Біз экскурсиядан келатырық, облыстан акиматтан. Акимат болса өте беріңдер дейді. Сөйтсе қанша адамда сөйтіп 100 теңгеден салмағына қарай сөйтіп ақша істейді екен ол жерде. Яғни burada сол Қазалының әкімшілігі ма сол жерге көпір салудың жұмыстарын жасау керек сияқты. Жақсы көпірді ше. Ол өткені көп адамдар машинамен бүйтіп келеді екен да, ана арғы беттен келеді екен да. Арғы беттен келеді екен да, машинамен 100 теңге төлегісі келмей жаяу барады екен. Болмаса кетіп бара жатқан машинаға өтініш айтып өтіп кетеді екен барып ше. Жеңіл машина 200 теңге, ал автобусқа 400 теңге. Сондай, сондай. Бізден 100 теңге сұрады мысалы, сондай моменттер бар. Сосын жаңағы біз бардық, көрдік, күшті рухани бір жақсы бір не алдық, әсер алдық. Сондай момент шамалы адам көңіл күйін бұзатын сияқты да. Инфрақұрылым деген сияқты. Шірік-Рабатқа да жету оңай емес. Уазик болмаса бара алмайсың дейді мысалы. Сосын жақсы қойса біз барар едік өткен. Шынымен инфраструктураны күшейтіп, сол жерлерде бір нысандар ашылса, сол жердегі жергілікті халыққа да былай жұмыстаулар еді да. Бұл кісілер мен таңғаламын да. Қаяқтан қалай бір чутье ма, не қалай айтсам, интуиция керек па, орада бір сезім керек па, бір білмеймін ғой енді. Қалай мына жерде қазу керек екенін білесіз, мына жерден бірнәрсе шығады деген сияқты. Сізде әлде не бар ма? Баяғы солардың ақылы карта бар ма? Өзіңіз ғана ұстап жүрген сияқты, сол картаны ешкімге бермейше, так мына жерде қазамыз деп. Жоқ, ол шын мәнінде бір немен келеді, жаңағыдай. Енді тәжірибемен де келеді шығар деп ойлаймын. Өткен себебі мынандай қызық жағдайды айтып берейін сіздерге. Шірік-Рабатқа 2004 жылы мәдени мұрамен бардық. Ол кезде біз студентпіз. Сонда біз жетекші болып барған Жолдасбек Құрманқұлов деген кісі. Біз бір күн лагерь тіптік, сондаймен шаруашылық заттармен жүрдік. Ол кісі ескерткішті аралап кетті. Енді ескерткіш үлкен, былай 1 километр, былайынан 650 метр үлкен ескерткіш. Соның ішінде жүріп бір нысанды таңдады. Бізге дейін кезінде өткен ғасырда Хорезм экспедициясы бір бас аяғы 6-7 объектіні қазған. Олар тіпті үлкен объектілерді қазған өзі. Солардың ішінен көзге көрінбейтін бір жерден барып, біз оны байқамаппыз ол жерде объекті бар екен. Қазір байқаймыз бірақ. Соны мына жерге қазба салайық деп салдық. Сөйтіп соны бірінші жылы аяқтай алмай кеттік та, екінші жылы толық бітірдік жаңағы объектіні. Ол жерлеу ескерткіші болатын жердің астында. Сол тон алмай, сол 2,5 мың жыл бойы үстіндегі киімдерімен, заттарымен, қылыштарымен, қанжарларымен табылды, белбеумен. Ең қызығы содан кейін 2004-тен бастап бері қарай
біз таңдаған объектілердің барлығы тонап алған объектілер болып жатыр да. Енді жартылай тоналған, яғни сақтардың кезінде өздері сол заманда тонаған. Соны сөйтсек, тонағаныңды да сыртына 2,5 мың жыл өтсе де байқауға болады екен. Олардан ана тонағандардың ішінде олар ашық қалдырады енді, жерлеу шұңқырын қазады, тонайды. Сосын ашық оны көміп тегістеп жүрмейді олар. Тонап кетеді. Жоқ, ол тонағанда да өз дәуірінде тонаған. Кейінгі емес, ол бас аяғы сол кезде. Сөйтіп, соны ашық қалдырып кеткеннен ол как воронка сияқты болып қалады. Сосын ол желмен, немен ана қайттан толады да, бірақ ол жер шұңқыр болып қалады. А тоналмаған обалар ол төбе болып тұрады. Тоналған обалардың ішінде воронка пайда болады екен. Сөйтіп, содан кейін біз сол кісіге әлі таңғаламыз. Қалай сол Шірік-Рабатқа бірінші барған жылы, одан кейін үзілмей қазылып жатыр, бірақ дәл сондай тоналмаған бір объект әлі табылған жоқ. Сол себепті бұл бір жағынан тонау деген баяғыдан бар дүние болып тұр. Өзінің дәуірінде тонаған. Әркімнің өз дәуірінде. Кейбір археолог әріптестеріміз бар, өмір бойы тоналған объект, бүкіл карьерасында тоналған сондай объектілерді зерттеп келеді. Сол себепті бұл жерде шамаландай сәттілік, сондай бір удача сондай керек сияқты. Енді аға, мынау ЮНЕСКО-ның мұраларының тізіміне енетін бізде жалпы осындай тарихи нысандар бар ма негізінен? ЮНЕСКО-ға кіретін нысандар бойынша бұл да жаңағы инфраструктураға тіреледі. ЮНЕСКО кез келген объектіні қабылдамайды. Ол бірінші бұл объекті әлемдік тарихқа бір ықпалы болу керек. Ол объектінің бір сәл де болса байланысы болу керек. Сол себепті көрінген ескерткішті былайынан тізімге кіргіземіз де ұмтылудың өзі де негізі дұрыс емес. Өйткені ЮНЕСКО-ге жылда төлейтін біздің өзіміздің мемлекеттің жарнасы бар. Мәселе сол жарнамен анау объектінің жаңағы жасалған жұмыс сәйкес келе ме? Ал біз жай ғана енгізіп қойып, содан кейін оның жай жарнасын төлеп отырсақ, ол бір жағынан дұрыс емес қой. Сол себепті біздің сырдың бойында қазір ЮНЕСКО-ге кірген объекті жоқ, бірақ предварительный дейді, алдын ала списокке кірген ескерткіштер Сығанақ, Жетіасар, сосын Жанкен. Бұл үш ескерткішті талаңдап отқан себебіміз жаңағындай жолдың бойында зерттеліп жатқан, бірінші олардың сұрайтыны сол ана әжетханасынан басталып жолы бәр жағдай болу керек туристерге. Байланыс болу керек, оның басында жол болу керек. Басында визит центр болу керек. Келген туристер кем деген 10 адамға жақсы бір қонақ үй, 10 адамға олардың интернеті бұл жуынатын жер деген сияқты сондай. Міне біз осы объектілерге ұсыныс бергенбіз. Бұл Ферғана Сырдария дәлізі, Ұлы Жібек жолының Ферғана Сырдария дәлізі деген номинациясымен кіргелі тұр. Бұның Қытай бөлігіндегі тізімге біздің Алматы облысының біраз ескерткіштері кірді. Ол жерде құжаттарды енгізген Қытайдың мамандары болды. Олар бірінші этапты солар орындады. Одан кейін Қырғызстанмен біріккен бір жол бар. Ол жерде біздің Қазақстанның Жамбыл облысы кіреді. Ал Ферғанада Тәжікстан, Өзбекстан, осы Қазақстан үш мемлекеттің ескерткіштері кіреді да, оның ұйымдастырып жатқан біздің Қазақстанның министрлік. Осылай Ұлы Жібек жолының бойындағы шамамен бір 50-60-тай ма объекті сол кіргелі тұр қазір. Бәрекелді. Ол кезде біраз жұмыс болар еді. Енді осы бүгін Тәжекеевтер атқарып жатқан тірлікті болашақта 20-30 жылдан кейін жалғастыратын буын бар ма бізде? Қазіргі студенттер қызығушылығы 10 жылдың бедерінде 10 жылдық деп жатсыз ғой. Қанша маман дайындалып шықты? Кадр дайындау біздің не бойынша өте қиын болып тұр, шынында керек. Бізде қазір археология, этнология деген мамандық бар. Енді сол мамандықтың түлегімін Қазақстанда қателеспесем 5 оқу орны ғана дайындайды. Соның 95 жылдан бері Қорқыт университеті дайындайды осы мамандықта. 5 оқу орны ішінде. Енді мынандай мәселе бар. Сол дайындаған маманның болашақтағы жұмыс мәселесі. Бұрын ең алғаш бізде мамандық ашылған кезде археолог және этнолог, содан кейін тарих пәнінің мұғалімі дегенде қосып беретін. Ол кезде оны бітірген бала бірден археолог болмаса да тарихтан сабақ бере алатын. Ал қазір сол тарих мұғалімі деген алып тастады да, біз археолог, этнологпыз. Бірақ біздің мамандығымыз мектепке сабақ беруге жарамайды. Бірақ тарихшылармен қатар оқимыз.
90%-ымыз бірдей. Олардан да күшті білеміз кейбір кезде. Иә, одан да тереңдегі оқитын жерлеріміз бар, дұрыс айтасың. Бірақ дипломымыз мұғалім болуға жарамайды. Парадокс, иә, осы мәселе студенттер, оқушылардың келуіне кедергісін туындады. Енді біз алдағы уақытта осы тарихты қосу, тарих, археолог, этнолог деп алатын мәселені өзгертуге байланысты жұмыстар жасалынып жатыр. Енді менімше қазір келу бар. Биыл мысалға 10 шақты бала келді. Бұған дейін жабылып қалайын деп тұрған кезде облыс әкімдігінің бөлген грантымен ашылды. Сөйтіп мамандар дайындалуда. Бірақ енді мен бір статистиканы келтіріп өтейін. Біз Германияның Тюбинген университетімен байланысымыз бар. Оларда осы тарих, археология мамандығы бойынша, енді жалпы осы гуманитарлық бағытта факультеттерінде 10 мыңдай студент бар екен. Соның 2 мыңы археолог екен. Ойлаңыз, Германияның бір оқу орны 10 Яғни оларда сіздің мамандыққа жағдай жасалып тұр ғой? Я енді ойлаңыз, мен сол кәдімгі сенбей 2 мың ба деп сұрасам, я 2 мың дейді. Біз 30 жылда 2 мың студент оқытқан жоқпыз археологияны. Оларда одновременно 2 мың студент оқып жатыр. Жыл сайын 2 мың маман дайындалып шығып жатыр ма? Иә, енді мен айтамын, оның барлығы сонда қаяқта не істейді десем, қаяқта қазып жатыр оның бәрі. Иә, қаяқта бәрі жұмыс табыла ма десек, олар да айтады, жоқ, бізде бакалавр бітіргеннен кейін кез келген магистратураны оқи береді дейді. Мысалы, археологияны бітірген бала заңгер бола алады, магистратурасын оқып. Ал бізде ондайға не жоқ қой. Бір сен археолог болып барып заңгер боламын десең, сені күледі ғой саған. Құжатың сәйкес келмейді дейді. Оларда сондай қиыншылық жоқ екен. Ана мамандықты қызығады археологияға. Сөйтіп барып түседі, сонымен экспедицияларға қатысады, қызығып. Бірақ сосын қойшы құрсын дейді да заңгер болып. Сосын енді ағырай сол археолог болып қалатындар археология кетеді. Басқа да суасты археологиясының өзінде 700-дей маман Испанияда мысалға жұмыс істейді екен, 700-дей маман. Сол себепті бұның мамандыққа қызығудың бәрі мектептен басталу керек қой. Мектепте кәсіби бағдар деген бар да, бізде кәсіби бағдар көп мектептерде құлақтарыңызға 583 дұрыс жұмыс жасамайды. Баланы қызықтырмайды мамандыққа. Мысалға кез келген клубтар немесе үйірмелер болса, бала соны ең болмағанда бір мектептен бір бала шықса, археология қызығатын, былайша жиналатын сияқты. Мектепте кәсіби бағдар өте әлсіз бізде. Сондықтан да бізде көп мамандықтың бар екенін де білмейді. Бұл ескерту енді облыстық білім басқармасының басшысы Ағзира Қасымоваға қатысты. Бәлкім ол кісіге де енді мектептің басшыларына да енді ол кісіге ғана қатысы жоқ қой. Тапсырманы беріп жібереді ғой. Ал енді осы жасап жатқан жұмыстарыңызға аға, қара археологтар кесірін тигізіп жатыр ма? Енді қара археологтар деген ол қарапайым тілде қара археолог қой. Иә, қара археолог деген ол турасында айтқанда да сондай. Өйткені олар қазір олардың металл іздейтін аппараттары бар ғой. Сол аппаратпен қай Қызылордада, қай ескерткішке барсаң да олардың қазып кеткен ізін байқайсың. Ол шын мәнінде кедергі. Өйткені олардың көбісін іздейтін монета. Сосын оларды біз қазба салам дегенше бар, бұл жерде мәдени қабаттарына бір бұзып кетеді. Астан кесіп. Енді бұл шын мәнінде қиын болып тұр. Өйткені Ресейде бұл менің естуімше тыйым салған осы заңды металл искательді сатуға. Ал бізде содан кейін уақыт тыйым салғаннан кейін сол аппараттың бәрі Қазақстанға кірді да. Сосын мынау Шығыс Қазақстан сақтардың обалары бар жерлерде сол адамдардың да сүйегін ашып тастаудан олар тайынбайды. Біздің жерде қалаларды ашып тастаудан тайынбайды. Сол себепті бұл қиын. Бізде осындай фактілер тіркеліп жатыр осының демек? Тіркеледі. Бірақ енді заң аясында олар ештеңе қаралмаған, иә? Өйткені ана кез келген магазиннен сатып алуға болады. Жаңағы аппарат қазып кеткенге де заңсыз археологтар ретінде Әзілхан ағаларымыз дымсыз істей алмайды ғой олар. Ұстаған күннің өзінде. Сосын мынандай нелер болу керек. Сол ешқандай құжатсыз, дымсыз жарты метрге дейін кез келген адам қаза алады деген дей ма, сондай рұқсат бар. Жалпы сен оған барып бірдеңе десең, кез келген адам жалпы жерді қазуға бірдеңе істеуге құқылы былайша. Соткүні осы кодексті алып шыға алдыңыз ба? Иә, олар уже оны біліп алған. Сосын айтады, мен жай қазғым келген шығар, мен жер қазумен әшейін хоббиім шығар деген сияқты. Мысалға жердің астынан адам қазына тапса, ол қанша пайызы мемлекетке тиесілі?
Енді бұл жағдайда сіздің жағдайда мысалы сондай болды ма, қомақты алтын тауып соны жоқ, ондай болған жоқ, бірақ енді жаңағы 25% болса да айтпаймын ғой. Жоқ, оны әзілдеп те айтамыз, біз алтын табасыңдар ма деп сұрайды ғой көбісі. Ол бірінші сұрақ бізде. әйелге апарып беремін дейсіз. Сосын екінші сұрақ бағанағы сол жерде бар екенін қайдан білесіз дейді. Ол келгенде ондай сұрақтарға үйренгенбіз. Соны алтын табасыңдар ма десе мен айтамын, сіз өзіңіз ойлаңызшы, алтын тапқан адам өзі алтын табамын деп айта ма деймін ғой. Алтын тапқан адам қазір мен примерно Америкада тауып жатса неше пайызы мемлекетке? Негізі естуімше сол 25% деп естідім. Бірақ енді жаңа айтайын, бізде қалаларды қазамыз ғой. Сол себепті қалаларды қазғанда бұндай жағдайлар. Енді алтын тиын табуы мүмкін. Бізде Жанкентте табылды алтын тиын. Бірақ енді жаңағындай бір киіммен жерленген алтын адам сияқты. Ондайлар біздің тақырыбымыз не қала қазу. Біздің студиямызға келіп, біздің сауалдарымызға жауап беріп, жақсы ақпарат бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Қашанда жұмысыңыз жемісті болсын, кәсібіңіз келісті болсын. Осы археологияның тарихында сіздің атыңыз алтын әріптермен қалуына тілектеспіз. Ой, рахмет. Құрметті көрермендер, дәл осы жерден 11-ші студияның бүгінгі санын тәмамдаймыз. Келесі аптада тек жақсы жаңалықтарменен осы студия төрінде жүздесуге жазсын. Аман саулықта келсек.